Мен Мұрат Мөңкеұлымын. Сіздерге «Сарыарқа» өлеңімнен үзінді оқып берейін. Біз көштік Сарыарқадан бермен асып. Сағыз бен жемді басып келдік қоныс іздеп. Тәңір айдап Маңғыстауға еріксіз қуды. Ісім жоқ кісі өлтіріп қашып келген. Бұл қоныс Қазтуған, Асан, Мамай өткен жер. Біз түгіл соларда тентіреген ел. Еділ, Нарын, Оралды орыс алды. Ерлерді өлтіріп ел тарылды. Ерлігі бір қазақтың Махамбеттей, оны да аңсыз жерде жазымдады. Ер кетсе, елдің жаны кемиді. Ақ үйлер қымыз, күміс қасық, кеңес құрған мырзалар күліп ашық. Сол дәурен қайта оралса ғой, қайран ел, Сағыз, Тайсойған, Қиыл, Дендер, иесіз қалды кең жер мен көлдер. Алланың құлы болсаң, бізге күлме. Билігі адайда емес бір құдайдың. Бұл да өтеді, құдайдың жазуы осылай шығар.